Сарыағаштағы санаториядан қалай тегін ем алуға болады? Бірінші, біз Аян емханасына тіркеліп, дәрігердің қаралуынан өтетін боламыз. Екінші, сіздер дәрігердің жолдамасы арқылы керекті емдерді санаториядан ала аласыздар. Аян емдеу сауықтыру орталығының ем түрлері: минералды ванна, өт қабын жуу, ішек шаю, асқазан шаю, уфо, электрофорез, Дарсенваль тұз шахтасы, қызыл етті жуу, жоғары бағытталған душ, циркулярлық душ, Шарко душы, балшық ваннасы, пассомотерапия, парафио озотерапия емдеу, аэрозолотерапия, ингаляция, простатит массажы, урологиялық емдеу, классикалық толық дене массажы, бас массажы, бас терісін массаж жасау, жақ аймағындағы массаж, жарық ваннасы, көрінетін сәулелену, гальванизация. Біздің мекен жайымыз Сарыағаш қаласы, Сарыағаш ЖД вокзал маңында орналасқан Аян емханасы. Толығырақ ақпаратты төмендегі нөмірден ала аласыздар. Ал, құрметті оқырмандар, денсаулық — мол байлық, денсаулықтарыңызды сақтаңыздар.